Барлықтарыңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін өте дәмді палаудың жасалу жолын ұсынамын. Күріштері бір-біріне жабыспай жақсы піседі. Палауды әркім әрқалай жасайды, мен өз әдісіммен бөлісемін. Алғашқы рет жасағаннан сәтті шығады. Видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен қазанға сұйық майды құямыз. Бір ожау сұйық май құямын. Сұйық майды тым аз немесе тым көп қылмаймыз. Қатты отта қыздырамыз. Сонан соң пиязды саламыз. Пияз бен сәбізді алдын ала турап алдым, етті ұсақтамай саламын. Пиязды жақсылап сары түске енгенше қуырамыз. Енді етті салып қызыл түске енгенше қуырамыз. Қаласаңыз етті ұсақтап турап салсаңыздар да болады. Келесі кезекте ұзыншалап туралған сәбізді саламыз. Барлығын қатты отта қуырамыз. Сәбізді неғұрлым көп салсаңыз да соғұрлым дәмді бола түседі. Сәбіздің көлемі басылғанша қуырамыз, көп қуырмаймыз. Сонан соң дәміне қарай тұз саламыз. Қара бұрыш саламыз. Және палауға арналған осы дәмдеуішті қолданамын. Бұл дәмдеуіштің құрамында зира, паприка, куркума бар. Бұл дәмдеуішті сіздерге пайдалануға кеңес беремін. Егер бұл дәмдеуіш болмаса, зира, паприка, куркума қоссаңыздар болады. Палаудың түсі, дәмі әдемі болады. Барлығын жақсылап араластырамыз. Сонан соң қайнаған ыстық су құямыз. Суды күрішті қанша саламын, сонша құямын. 3 кесе күріш салсам, 3 кесе су құямын. Суды одан артық құймаймын. Немесе 2 кесе күріш салсам, 2 кесе су құямын. Күріш пен суды адамның санына қарай азайтып көбейтіп отырамын. Ет толықтай піскенше 1,5 сағаттай жай отта қайнатамыз. Мінекей 1,5 сағат қайнады. Енді күрішті 3-4 рет суы мөлдір түске енгенше жақсылап жуамыз. Сонан соң күрішті қазанға саламыз. Қазанның астындағы отты қаттыға қоямыз. Күрішті үстінен ақырындап басып тегістейміз. Араластырмаймыз. Сонан соң суы қатты отта тартылғанша күтеміз. Суы ақырындап тартыла бастады. Видеодағыдай күріштің бетін ғана аударып шығамыз. Суы тартылғанда күрішті ортаға жинаймыз. Шеттерінде тек майлары қайнап жатыр. Барлығын осы әдіспен жасайтын болсаңыздар, палау өте жақсы шығады. Сонан соң сарымсақты қоюға ортасын сәл ғана ашамыз. Алдын ала сырты жуылған бүтін сарымсақты саламыз. Сарымсақтың бетін ақырындап жабамыз. Сонан соң үлкен қасықтың көмегімен қазанның түбіне тиетіндей етіп әр жерден тесіп шығамыз. Қазанның астындағы отты ең жайға қоямыз. Қақпағын толықтай жабамыз. Сонан соң 30 минуттай жай отта пісіреміз. Уақыты болмайынша қақпағын ашпаймыз. Мінекей достар, өте дәмді палау дайын. Ыдысқа салатын кезде сарымсақ пен етті бөлек аламыз. Сонан соң ақырындап араластырамыз. Сонан соң ыдысымызға палауды ақырындап саламыз. Үстіне етті турап саламыз. Ең үстіне сарымсақты қоямыз. Бұл тағам менің отбасыма өте қатты ұнайды. Дәмі тіл үйіретін, дастарханыңыздың сәнін ашатын тағамды сіздер жасап көріңіз. Сіздерде палау дұрыс шықпайтын болса, осы әдіспен жасап көріңіздер. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Ақшолпан.